Ордабасы ауданында тәулігіне 100 мың дана кірпіш шығаратын зауыт салынуда. Бадам ауылында бой көтеріп жатқан өндіріс орны қараша айында пайдалануға берілмек. 5 түрлі қалыпта құйылатын сапалы қышты биік ғимараттарға да пайдалануға болады. Тақырыпты зауыттың тыныс-тіршілігімен танысып қайтқан тілші тарқатады. Өткен жылдың 90 айында басталған зауыттың құрылыс жұмыстары ағымдағы жылдың қараша айында аяқталып, толық іске қосылады деп күтілуде. Заманауи техникалық қондырғылармен жабдықталған өндіріс ошағының өңірімізде баламасы жоқ, дейді кәсіпорын басшысы. Зауыттың құрылысы даму қаржылық қолдау ұйымының қолдауымен жүзеге асуда. Завод толығымен автоматтандырылған, сондықтан адам көп қажет етпейді. Заводта бір сменде мысалға 10 адам жұмыс істейді. Жұмысшылардың орны жанды компьютерленген болады, құдай қаласа. Барлығын қоямыз, программамен жұмыс істейді барлығы. Автоматиканың бәрі украиндық фирма, Плимфа деген фирма алып келіп қояды. Сондықтан жұмыстың бәрі автоматтандырылған, таза жұмыс болады. Оборудованияны алып келіп жатыр қазіргі жағдайда. Бұл жерде олар құрастырушы, ең күшті заманауи қазір электродвигательдер, заманауи вентиляторлар, содан кейін программасы, және компьютерлік программа, соның бәрі қазіргі заманауи нелерден жасалған, материалдардан жасалған. Өндірістің құрылуына жалпы 3 миллиард теңгеден астам қаржы жұмсалмақ. Толығымен автоматтандырылған зауытта 50 адам жұмыспен қамтылады. Қазіргі уақытта зауыттың қыш кептіретін құрылғысы мен пеші жұмыс істеуге дайын. Бетондау жұмыстары қарқынды жүргізілуде. Стандартный қыш шығады, полуторка дейміз, полтораш. Сондай қыш шығады, и двойной блок деген шығады. Бірақ жәндегі полуторка мен стандартныйдың ішкі қуыстарының өлшеміне байланысты екі түрі болады. Жәнде пустотность дейміз оны. 25%-ке дейін пустотность болады. Ол кезде қышымыз сәл жеңілдеу, өнім несі өнім көбірек шығады одан. Өзі жеңіл болады. Жұмыс жасауға ыңғайлы болады. Айта кетейік, кәсіпорынның жобасын украиналық Плинфа зауыты дайындаған. Өндіріс орны пайдалануға берілгенге дейін аталмыш зауыттың жеті бақылауында болады. Шетелдік серіктес өз тарапынан білікті оператор мамандарымен қамтамасыз етеді. Түрлі маркада шығатын кірпіштер сапалы әрі қолайлы бағада болатынын жеткізді салаға жауаптылар. Ордабасы ауданынан Ернұр Бөбеев, Рулан Рүстемов, Гүлмар Жанболдадос, жаңалықтар.